Петропавл қаласында мерекеге орай грузин этномәдени орталығы ашылды. Бұл осымен облыста құрылған 25-ші бірлестік. Мейрамға барлық ұлт ұйымшылдықпен атсалысып, той думанның шырайын аша түсті. Әр ұлт өкілі өз ана тілінде тәуелсіздік мерекесімен құттықтаған жүрек жарды лебіздерін жеткізді. Ел жұрттың ақ тілегін аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы тыңдап қайтты. Бүгін солтүстік Қазақстанда сарая сақылдап тұр, таңертең сынап бағанасы минус 30 градусқа дейін түсіп кетті. Соған қарамастан орталық алаңға ағылған ағайының қарасы қалың, мұнда оларға «Қазақстан біздің ортақ үйіміз» атты концерттік бағдарлама ұйымдастырылды. Өнер ұжымдары ән мен жырдан шашу шашып, көпшіліктің көңілін көтерді, ал Қазақстан халқы ассамблеясының мүшелері достық дастархан жайды. Қазақ, орыс, татар, өзбек, тәжік, украин және тағы басқа ұлттар өздерінің ұлттық тағамдарын әзірлеп, дәм татқызды. Осы жолы олардың қатарына грузиндер де қосылды. Бірлігі мен берекесі жарасқан жұрт мәре сәре, бір-бірін құттықтап, жылы лебіздерін білдірді. Әзірбайжан жамағаты атынан барша қазақстандықтарды ел тәуелсіздігінің 25 жылдығымен құттықтаймын. Бұл жалпы халықтық мереке. Өйткені қазақ елі баршамызды бауырына басты. Барша қазақстандықтарды мерекемен құттықтап, зор денсаулық, көтеріңкі көңіл күй тілеймін. Қазақстан жасай берсін. Осы бақытымыз баянды болсын. Тәуелсіздігіміз тұғырлы, мемлекетіміз мәңгілік болсын. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығы облыс бойынша сән салтанатмен тойланып жатыр. Мерекелік шаралар әр ауданда ұйымдастырылған. Ал Петропавлдағы думан кешкісін концерттік бағдарламаға ұласып, от шашу атылады. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, Руслан Алиев және Дмитрий Рура, Петропавл, Хабар 24.